саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады дүние жүзінде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін грузияның астанасы тбилиси қаласында полицияның бұрынғы жоғары лауазымды үш қызметкері 2006 жылы екі адамды өлтіруге қатысы болды деген күдікпен тұтқындалды әлгі екі адам арнайы операция кезінде полицейлердің қолынан оқ ұшқан еді елдің прокуратурасы көліктерінде келе жатып полиция қолынан оқ ұшқан екі адамға қылмыстық топ мүшесі деген ойдан құрастырылған күдік тағылып арнайы операция ұйымдастырушылар олардан жеке басының кегін алған деп мәлімдеді полиция қолынан өлген екі адамның біреуінің әкесі ұлын атқан полицейді жазалауды талап етіп келген болатын ол өткен айда ұлының зиратына қойылған бомба жарылысынан өзі де қаза тапқан еді дүйсенбі күні тбилисиде тұтқындалған лауазымды үш полиция қызметкері осы іске қатысты күдікті деп танылды украинаның шығысындағы ел әскері мен сепаратистердің арасындағы қақтығыс күшейе түскен кезде екі жақта жаппай мобилизация жариялады киев әскерге шақырудың төртінші толқынын бастаса бүгін сепаратистердің жетекшілігі 11 бір күн ішінде жүз мың солдат жинаймыз деп мәлімдеді соңғы күндері донецк облысындағы дебальцево қаласы үшін шайқасып жатқан украина әскері мен қарулы сепаратистер сенбі жексенбі күндері ондаған жауынгерден айырылды сепаратистер таяп қалды деген хабар жеткен соң жүздеген қала тұрғыны ішке аймаққа ауа көшкен сепаратистердің жетекшісі александр захарченко жергілікті ақпарат құралдарына дүйсенбіде 11 күннен соң мобилизация басталады 100 мың солдат жинаймыз деп мәлімдеді былтыр өкте минскіде жасалған оқ атпау туралы келісім осылайша қаңтарда түк қалғысыз болып қалды соңғы қайда сепаратистер шабуылға көшіп донецк әуежайын басып алды одан соң мариуполь қаласы шығыс беттен атқыланып 30 шақты тұрғын және өлді бұдан соң минскіде келіссөз өтеді деп жоспарланып оған сепаратистер келмей қалды сепаратистердің артында ресей тұр деп санайтын украина билігі донецк мен Лугансктегі мобилизация жариялап жергілікті халықтан 100 мың солдат жинау жоспарына күмәнмен қарайды киев сепаратистердің арасында ресейден келген жалдамалылар көп ал олар басып алған екі облыстың тұрғындары соғысуға құлықты емес деп мәлімдеп келеді өткен аптада украинаның қорғаныс министрлігі елде былтырғы көктемде соғыс басталғалы бері төртінші мәрте жаппай мобилизация жариялады биылғы тамызға дейін киев 200 жүз мың адамды әскер сапына шақырмақшы олар әуелі екі ай жаттығудан өтеді майданға аттанған ерін шығарып салып тұрған марина есімді әйел соғыстан қорықпайтын болғанын айтады бұл соғыста жақын туыстарымыздан айырылып та Бұлтыр былтыр шілдеде бауырым өлді қыркүйекте күйеу балам оққа енді қорқатын не қалды тек жанымыз ауырады дейді ол венгрияның оңшыл премьер министрі виктор орбанға наразы венгерлердің қарасы көбейіп олар бұлдырдан бері мыңдап демонстрацияға шыға бастады Жексен бүгін венгрия тұрғындары тағы да парламент алдына жиналып үкімет басшысынан еуропамен байланысты күшейтіп ресейдің ықпалына түспеуді талап етті венгриядағы қоғамның бір бөлігі виктор орбанды тым ресейшіл премьер деп санайды дүйсенбі күні будапештке келетін германия канцлері ангела Меркелдің ресми сапарының алдында мыңдаған венгриялық жексенбі күні парламент алдында демонстрацияға шықты олар елдің премьері виктор орбанның есіне батыспен қарым қатынастың маңыздырақ екенін салғылары келген ресейдің украинадағы әрекетінің тұсында батыс елдері будапештің мәскеуге жақындай бастағанына алаң меркельден соң екі апта өткенде ресей президенті владимир путинді венгрияға келмекші Нараз демонстранттар премьерден венгрияны кремльдің орбитасынан аулақ ұстауға еуропадағымен тығыз қарым қатынас орнатуға шақырды демонстранттардың бірі йозеф прук біз путин ресейде орнатқан ноқталы демократияны қаламаймыз орбан осы жолға түскісі келеді дейді демонстрацияға қатысқан басқа наразы жұрт газпром мен росатомның бақытты казармасы болғымыз келмейді деп айғайлап жатты виктор орбан басқаратын фидес азаматтық оңшылдар партиясы халық қолдауынан күрт айырыла бастаса да әлсіз оппозицияның арқасында үкімет құрып тұр елдегі ендігі сайлау тек 2018 мың жылы өтеді лондонның шығысындағы мешіттердің бірі жексенбі күні барлық ұлыбританиялықтарды әңгімелесуге шақырды париждегі экстремистер шабуылынан соң ұлыбритания мешіттері ислам діні мен жергілікті мұсылман қауымы туралы қоғамдық пікірді жақсартуға тырысып жатыр ұлыбританиядағы мұсылмандар кеңесі франциялық журналға қаңтарда жасалған шабуылдан соң британиялық мұсылмандарға қатысты да жек көрініш пайда бола бастағанын мәлімдеді біз мұндай көзқарасты отандастарды мешіттерімізге шақырып ашық әңгімелесу арқылы дұрыстағымыз келеді дейді кеңестің бас миғдат версит лондондық мұсылмандар келушілерге мешіт ішінен көрсетіп шәй ислам діні туралы барынша жеткілікті мағлұмат беруге тырысады биылғы қаңтарда ұлыбританияның жергілікті басқару министрі эрик пиклс мың имамға хат жазып жас мұсылмандарға британиялық даралықты үйретуге шақырған мешіттер бұрыннан істеп келе жатқан қызметімізді көрмеді деп бұл хатты сынап шыққан еді бүгінгі жаһан жаңалықтары осы тұста тәмам болды хабарымызды веб сайтымыздан ютуб арнасы мен қалта телефон қосымшасынан қайталап та көруге болады тағы жүздескенше күн жақсы